Бүгін Алматы қаласы мен Алматы облысының оқушыларына 1000 су жаңа ноутбук таратылды. Игі шараға салиқалы ұрпақ қоғамдық қоры мұрындық болған. Тұрмысы төмен және көп балалы отбасынан шыққан балаларға берілген техника еліміздегі карантиндік ахуалдан кейін кері қайтарылмайды. Демеушілік көрсетіп отырған қор басшысы балалардың білімін арттыруға көңіл бөлудің маңызын атап өтті. Мұнда мақсатымыз білім ұрпақ ел болашағы дейді ғой. Осы білім ұрпаққа бір атсалысу. Осы акциямыз балалардың болашағына, осы балалардың ұрпақтардың жақын болашағына деген сеніммен көмектесіп отқан жайымыз бар. Ал қалалық білім басқармасының басшысы әлемді жайлаған індетке байланысты жаңа оқу жылында қашықтан оқитын оқушылар үшін көрсетілген көмектің зор болғандығын айтуда. Бұл қазіргі кезеңде мына қашықтан оқыту форматы кезеңінде оқушылар үшін де отбасы үшін де үлкен көмек деп ойлаймын. Және де балалардың сапалы білім алуына өзінің нәтижесін береді. Осындай үлкен игі іс атқарып отырған салиқалы ұрпақ қоғамдық қорына Алматы қаласы білім басқармасының атынан, әкімдігінің атынан, жалпы мектеп оқушыларының атынан үлкен алғысымды білдіргім келеді.